Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Эдди Дима. Короче, бүгінгі видеода достар сіздерге бір кереметтей видео басталмай жатып, мен осы бір нені ұсынамын. Яғни сіздердің каналдарыңызды дамытқыларыңыз келсе, немесе ава, шапка, превью, монтаж солар керек болып жүрсе, мына астыда тұрған мына көк нөмірге WhatsApp арқылы шығыңыздар. Олар сізге барлығын түсіндіріп неғып береді. Егер сізге шапка, ава, превью или интро или төменгі качествода монтаж, или орташа качествода монтаж, высокое качествода монтаж бар. Солар, егер осылар керек болса, осы нөмірге шығып кетіңіздер. Ал біз онда видеоға кеттік. Міне достар, видеоны жалғастыратын боламыз. Бүгін Вроняның екінші бөлімін шығаратын боламыз. Иә, екінші бөлімін шығаратын боламыз. Сіздер күткен екінші бөлімін шығарамыз. Иә, мен бүгінгі бөлімге шейдер қостым. Бұны мен өз қалауыммен қосқан жоқпын. Бұны мен бір өзімнің подписчигім сұраған едім. Маған өтінген еді, Ерасыл деген подписчик. Сол маған жазып шейдер қос деген, мен және қосқан болатынмын шейдерді. Және бүгінгі видеода біздің мақсатымыз шахтаға бару. Да, шахтаға бару. Ну, енді шошып кеттім ғой. Шахтаға барып келу керек бізге. Ну, мына дым жоқ білемін. Біз мына жақтан кетуіміз керек. Біз уже қайық жасап кетуіміз керек. Біз дұрыс айтасыздар, қайық жасап кетуіміз керек біз. Қайық жасау үшін онда бізге верстак керек. Да, походу, верстак жоқ менде. Қандай керемет, верстак жоқ менде. Жақсы, оны жасай саламыз да, мына жаққа қоямыз да, және қайық жасауымыз керек біз. Қайық жасалу керек қой. Міне. Қазір. Кешіріңіздер. Міне. Ой, блин. Отырамыз. А, енді айдайық. Достар, бір нормальный бір дәу бір жер табуымыз керек біз. Мына жақта уже қар салып жатыр, мынау не мынау? Ё-моё, бүйтіп жүрейікші, осы жаққа кеттік. Давайте тез, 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 тез. О, бәле, шошып кеттім ғой, да ну гүлбану. Мынаны қараңыздаршы, мына жерде не бар, е? Мұхитта осындайлар жақсы да бұны ше. Қараңыздар. Андайлар бар екен да, е? Андайлар бар екен да, е? Бір инауға жетпей жатыр. Оф, тамақ жеп алайықшы. Қақта кіретін жер мына жақта, е-мое. Не әдемі жер екен бұлай ше. Ох, ауа жетпей жатыр. Шық, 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 шық. Ауа жетпей жатыр. Мына жақта өңкей суда толып жүр ғой неше түрлі құбыжықтар. Е-мое. Кеттім мен мына жақтан, кетейін, таяйын. Сесі лодка дейік та, таяйық. Анау не? Анау не? А, біздің келген жер емес пе? Сол жер емес пе, әлде анау басқа жер ма? Жоқ, анау басқа жер да. Жоқ, анау сол жер ма әлде? Мына сол жер болуы мүмкін. Уже война көптен күткен күтсеңіздер болсаңыздар, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Бұл міне. Тапау, естіп кете берейік енді. Ой, еше, баса. Сол не? Не, не, не хабру, не хабру, а не кеттік. Ой, еше, баса, еше. Тура осылай кеттік. Болды. Шатасып кеттік қой. Дана біз жоқ болған жер, но енді. Ой, отырып қалыппын ғой. Мына жақта бір бәле бар ма? Маған неден іспетіп тастаған ғой. Екі, еба, неден іспетіп тастаған қалай кетті. Яғни мен достар, короче, бүйтіп мықты не қыла алмаймын. Көрдіңіздер ма мынаны? Толмайды вообще. Вообще сынбайды. Блин, не үшін жүрдім мен ол неден. Мына жақта бір дым жоқ сияқты мына жақта, иә. Ол біздің бұрынғы жеріміз емес пе? Блин, қашан нормальный жер табамыз, е? Достар, мен походу басқа жерден спаун, қайтадан выживание бастайын, спаун етіп, сол кезде видеоны жалғастыратын боламыз. Міне, достар, осындай жерден пайда болдық біз әйтеуір. Йо, нормальный жер екен енді, иә? Ең нормальный жер болды ғой. А то бағана бір қайда бір бәлелер шығып, короче, неше түрлі. Так, мен енді өзіме не алуым керекпін? Ұсақ. Менде уже камень не бар ғой, просто кайфану десе. Кайфану десе, кайфану. Давайте тез-тез қазып алайық нақтың барлығын. Достар, осылай шейдермен түсіре берейін ба? Комментке жазып кетіңіздер. Шейдермен түсірейін ба, әлде текстур пакты қосайын ба? Қайсысын таңдаңыздар? Мен екеуін қоспаймын, достар. Қайсысын таңдайсыздар? Шейдер ма, әлде текстур пак па? Егер сіздер нені айтсаңыздар, мен соны қосатын боламын. Текстур пак десеңіздер, текстур пакты қосамын. Шейдер десеңіздер, шейдерді қосатын боламын. Егер кімде-кім шейдер, текстур пак дегенді білмейді, ну енді оны кейін түсіндіретін боламын ғой. Қиын жаттау десең де. Так, 45 болып қалды, нормально да. Мына не қосайық? Угол керек қой. Как всегда, угол керек бізге. Так, аха, түсіндім. Так, верстак жасайық, палка жасайық. 20 палка жасап тастадық. База жоқ, прикинь. Так, мына жақта шахта бар екен. Так, бізге енді бүйтіп, бүйтіп, бүйтуіміз керекпіз. Біз шахтаға әлі дайын емеспіз. Өйткені сол шахтаға дайын емеспіз біз бүгінгі бөлімде. Сондықтан мен жазық жерге кетейін. Опа, ағаш, ағаш теріп алайық, ағаш теріп алайық, ағаш теріп алайық, ағаш керек қой, ағаш теріп алайық. Давайте тез-тез ағаш теріп алайық. Вот, все, ағаш теріп алдық. Или шейдерсіз түсіріңіздер десеңіздер, шейдерсіз түсіретін боламын. И текстур пак екеуін де қосып десеңіздер. Маған бәрібір қалай немен түсірсеңіздер де. Жақсы, ал біз онда жалғастыра берейік саяхатты. О, зомби екен ғой, бәсе не қап-қызыл болып баратыр десем, не қап-қызыл болып баратыр десем, мына жақта угол көрген болатынмын. Ей, шыны жанбай қалады екен, мына жаққа келсе де. О, бір ауқыдар сүйе. Ох, шошыттым ғой адамды, да? Сондықтан сазайын тартасың. Мына жақта ешкім керек болмасын. Симпа полюбила, парня она манила, бродягу полюбила, она его половина. Симпа полюбила, парня она манила. Вот, керемет музыкамен тыңдадыңыздар ма? Так, опа, опа, опа. Қой, керек қой. Ой! Мынаны солай тез-тез. Jamal and Ganja. Я сап, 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 зиро. Тамақтар керек, сондықтан келдім. Сосын өмірде етін, конечно, жемеңіздер. Барлығы біледі ғой, барлығы біледі ғой. Барлығы біледі, мен неге ақылсың? Ох, міне, осыны іздеп жатқан мен. Осы жер әдемі екен. Осы жерге тұруға болады. Бізге бүгінгі бөлімде осы жерде тұрамыз. Пошел нафиг. Уф, түскен жоқ. Давайте осы жерде, короче, осы жерге түсейік, секірейік. Мына жаққа өлмеймін да, секірейін. Мына жаққа верстакты қойып, сундукты қойып, блин, блин, сундукты қойып, верстакты қойып, сундукты қойып, мына жаққа верстактың ішінен төсек жасап, төсек жасап, мына жаққа төсекті қойып, мына жаққа төсекті қойып, өйстіп спаун етіп алайық. Болды. Спаун тағы да етіп алайық. Болды. Осы видео өтті. Сау, саламаттай болыңыздар. Келесі бөлімде достар шахтаға баратын боламыз.